Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде сұхбат бағдарламасы. Өздеріңізбен біргемен Бахтияр Хамид. Отандық медицина жиі сынға ілігетін салалардың бірі десек, ағат айтпаған болармыз. Осыған орай қазақстандық медицинаны заман талаптарына сәйкес қылып, ондағы қызметтерді мейлінше жақсарту бағытындағы жұмыстар тұрақты түрде жүргізіліп келеді. Солардың бірі еліміздегі медициналық мекемелерді аккредиттеуден өткізу жұмысы. Бұл істің қашан басталғаны және нәтижесі қандай болғаны жайында бүгінгі хабарымызда әңгіме өрбітеміз. Студия қонағы Ботагөз Қауыпбаева, ол Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігіне қарасты Денсаулық сақтауды дамыту республикалық орталығындағы аккредиттеу орталығының бас маманы. Олай болса, Ботагөз Төлеуғалиқызы, студиямызға қош келдіңіз. Қадірменді телекөрермен қауым, хабарымыздың бүгінгі тақырыбына қатысты қояр сауалдарыңыз болса, экрандарыңызда көрсетілген сілтемелер арқылы біздің ғаламтордағы мекенжайға жолдай аласыздар. Енді Ботагөз Төлеуғалиқызы, осы емдеу мекемелерінің жаңағы аккредиттеу жұмысы қай уақыттан басталды? Жалпы бұл осы отандық медицинаға не береді? Осыдан бастасақ әңгімені. Енді дүние жүзінде аккредиттеу деген сөз ол латын тілінен енген біздің елге. Ол сенім білдірем дегенді білдіреді. Біз 2007 жылдан бастап Денсаулық сақтау министрлігі ең алғашқы ұлттық стандарттарды бекіттік. Ол стандарттар әрине талай өзгеріске ұшырап 2009 жылдан бастап бізде аккредиттеу рәсімі басталды. Ең алғашында бізде аккредиттеу рәсіміне өтініш берген 1300-дей мекеме болды. Біздің кодексімізге байланысты бұл ерікті түрде өтеді. Ол мекемелер бізге өтініш беріп, одан кейін сыртқы бағалы, кешенді бағалы өткізуін сұрайды. Енді біздің стандарттар халықаралық деңгейге сәйкес деп айта аламын. Өйткені біз сол кезде ол медициналық мекемелерді ішінен 3 жылға, ол ең жоғарғы мерзімге 8 мекеме ілінді, ал қалғандары 1 жылға өтті. Біздің стандарттарда жан жақты бағала өтеді. Ол мысал үшін жалпы басқару, дәрілік қауіпсіздігі, өрт қауіпсіздігі, ресурстарды басқару сияқты жан жақты бізде мекемені бағалау болады. Мәселен, ол мекемелер деп отырғанымыз бұл арада емхана мен ауруханалар ғой, былайша айтқанда. Иә, ол емханалар мен ауруханалар және де олардың ішінде көп өтініш білдірген бізде жалпы мекемелердің ішінде ол жеке меншік мекемелер болып табылады. Қызығушылығы артып отыр жылдан жылға сол мекемелердің. Түсінікті. Енді осы аккредиттеу жаңағы емхана ауруханаларға не береді, осыған келейікші. Егер біз жалпы қарайтын болсақ, біз айтып өттім ғой мен, жан жақты қараймыз, иә, ол еңбек гигиенасына дейін қараймыз, ол науқастың қауіпсіздігіне дейін қараймыз, және де қаржыны қалай басқарады, қалай жұмсайды, емдік шаралар қалай жүргізіледі, сапасы қалай, және де әрбір мекемеде қазір ішкі аудит қызметі жұмыс жасайды, олардың қызметін біз бағалаймыз, қалай өтетінін, қалай жүргізетінін олар. Және де бағалау бұл біз тексеріс емес, бұл біздікі сыртқы кешенді бағалау. Біз ол мекемеге өзінің әлсіз жерлерін көрсетіп, алдыға жоспар қойып, және де бір оң нәтижесін беретін бір жолдарын көрсетеміз. Әлсіз жерлерін көрсетеміз деп отырсыз. Енді көп жағдайда мынау медициналық мекемелердің әлсіз жерлері өзіңіз айтып отқан қандай болып келеді? Енді әр өңірде әртүрлі. Мысалы үшін аудандық ауруханаларға айтатын болсақ, көп жерде күрделі жөндеу өтпеген, медициналық техникамен жабдықталмаған, кадр жетіспеушілігі бар. Оның бәрі әрине теріс нәтиже береді, ол әлсіз болып табылады. Ал егер сол көрсеткіштерді, жаңағы әлсіз тұстарын көрсеткеннен кейін, сіздер сол мекеме соны жаңағы түзеуге талпына ма? Әрине, ол денсаулық сақтау басқармасына ол мәлімет беріледі. Және де сол денсаулық сақтау басқармасының олар бір жоспарына қойылып, күрделі жөнде өтпей жатса, сол күрделі жөндегі ақша бөлінуге көмек береді. Және де кадрлар жетіспеушілігін шешуге бір өз көмегін береді деп ойлаймын. Ал осы аккредиттеуден барлық жаңағы денсаулық сақтау мекемелері өтуге міндетті ме сонда?
Жоқ, бұл міндетті емес, бұл айтып өттім ғой, біздің кодексімізге сай, бұл ерікті түрде, ерікті түрде өтеді, және де бұл осы күнге дейін ақысыз. Егер біз дүние жүзіне қарайтын болсақ, бұл көп көрім ақшаға барады, а бізде мына дүниежүзілік банк шеңберінде бұл ерікті түрде және де ақысыз өтеді. Енді сіз жаңа айтып өттіңіз, осы аккредиттеуде қойылатын талаптар мәселен. Қандай мәселеге сіздер басымдық бересіздер осы аккредиттеуді өткізгенде? Соны тарқатып айтып беріңізші. Мысалы үшін, дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының өзі бір талаптары бар. Ол ең негізгісі, ол біздің науқастардың қауіпсіздігі. Біз соған ең үлкен көзқараспен қараймыз, және де талап етеміз. Былайша айтқанда, ол жай талап деп айтуға да болады. Мысалы үшін, бізде осы күнге дейін науқастың құлау қаупін бағаламаған. Ол да бір үлкен мәселе ғой. Өйткені статистикаға қарайтын болсақ, ауруханада науқастар құлайтын жағдайлар көп. Оны өзіміз де естіп жатамыз, иә. Кейде әлсіз науқастар, көзі көрмейтін науқастар, операциядан шыққан науқастар құлаған жағдайда оны біз ешкім оны қауіп деп санамаған. Біз соны талап етеміз, оны бағалау керек. Әр уақытта ол науқастарға аса бір көңіл бөлу керек. Және де ауру деңгейін бағалау. Тағы да ондай бізде болмаған. Біз оны жалпы аурама деп өтіп кететінбіз. Ал не қазіргі біздің талап бойынша ол әр уақыт сайын ол науқастардың ауру деңгейін бағалап отыру керек. Бала болсын, үлкен адам болсын, ол ауру деңгейін бағалау. Және де идентификациялау. Бір ауруханада екі, мысалы үшін Иванов деген науқас жататын болса, сол Ивановқа өзіне тиісті дәрісін қолдану керек, өзіне тиісті ем шараларын қолдану керек. Мысалы үшін оған операция жасаған жағдайда ешқандай қателік болмау үшін идентификация. Оны айта берсек, ол браслет тағуы мүмкін, немесе оның аты жөнін сұрап, туған жылын сұрап, оны идентификация өткізу, ол талап, ең алғашқы талап болып табылады. Түсінікті. Енді Ботагөз Төлеуғалиқызы, сіз өзіңіз жаңа айтып өттіңіз, медициналық мекемелер ерікті түрде өтеді деп осы аккредиттеуден. Мәселен, мынадай жағдай мүмкін бе? Кез келген медициналық мекеме өзінің кемшілігін жаңағы көрсеткенді қаламайды, оны басқаның білгенін қаламайды, шынын айту керек. Олар сонда не үшін осы өз еркімен барып сіздерден жаңағы бізді аккредиттеңіздерші деп ұсыныс жасап жатады? Оларға да бір қызығушылық болу керек қой былайша қарағанда. Иә, біздің денсаулық сақтау министрлігінің бір талабы десек те болады, сол аккредитациядан өткен мекемеге мемлекеттік тапсырыс береді. Алғашқы. Егер мысалы үшін аккредитациядан өтпеген мекеме мен біздің аккредитациядан өткен мекеме конкурсқа түсетін болса, онда әрине аккредитациядан өткен мекемеге мемлекеттік тапсырыс береді. Сол жерде өткені, ол жерде медициналық қызметтің сапасы жоғары деп саналады. Яғни қаржы мәселесі. Қаржы мәселесіне, иә. Және де дүниежүзіне қарайтын болсақ, аккредитациядан өткен мекеме ол имидж жағында айтып өтуге болады. Өйткені мысалы үшін Америкада, Канадада, Японияда аккредитациядан өткен мекемеге ғана науқастар барып емделеді. Өйткені ол жерде сапалық қызмет көрсетеді. А бізде осыған деген бетбұрыс байқалып келе жатыр ма? Мәселен, қарапайым науқас жаңағы бір емделер алдында ем қабылдағысы келген кезде осы мекеме, емхана мәселен аккредиттеуден өтті ме екен, өтпеді ме екен деп сондай бір таңдау бар ма?